Allah kuvvet versin. Kudayga mıñ da bir şükür deymiz. Birewlerdi Allah Tağala paygamberga düşman kılıp koyup atır da. Azından kara keşke deyin paygamberga kanday ziyan beremiz dep, onu aytuuçularga kalay ziyan beremiz dep, sonu künü tünü oylanıp jatkandar bar. Kuday jüregin nistep koygan fağşeynahum fahum la yubsirun deyin. Olardın jüreklerin, aldarın, arttarın, oğın, solının barlığın koşap ғыш яғылып тастағанбыз дейді, яғни тосқауыл қойып тастағанбыз дейді. Олар көрмейді дейді, ана қарасың. Мына көретін көздерді Алла осылай әкеп қойған екен. Ана ұстаздың шәкіртінің қойған сұрағында айтады, ұстаз пайғамбарымызды көргендер қандай бақытты. Біз көре алмай қалдық қой деген кезде ұстазы не деп айттырды? Жа, шәкірт айттырды, ұстаз айтқан кезде, я, шәкірт айтты. Ұстаз сонда не? Пайғамбарды көргеннің бәрі бақытты болатын болса, Абу Жахил бақытты ма? Абу Лахаб бақытты ма? Umayya ibn Halaf baktı mı? Bəri paygambarga düşman bu bütken yok mu? Paygambarımızda közben emes, jürek közben görgenler baktı de baytkan eken. Mine osunda jürek közümüzben paygambarga iman geltirip, sallallahu aleyhi ve sellem deyip salavat aytıp, osunda bir musulman kılganı Allah'a sansı madaktar olsun. Zaman ağır, bülük ülken, koyu karangı tümünün bülükündeyi bülükter bol batır. Er otbasına kırk kette paygambarımız aytı sallallahu aleyhi ve sellem bırak, sodan kutkaratın jalgız jol. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сара жолы ғана, басқа жол жоқ. Басқа жол жоқ. Пайғамбарымыз арқылы бұл бүліктен құтыламыз, басқа жол жоқ. Басқа жолды десеңіз таба алмайсыз. Енді қараңыздар, өткенде Қарағандыда подкастта отырған кезімізде Елдос деген ұстаз бар, барлықтарыңыз танисыздар. Алла өміріне берекет берсін. Сол Ұлытау облысының имамы. Сол кісі айтып отыр. Марқұм Бауыржан ұстаздың тірі кезінде бір шәкірті келіп айтқан екен де, ұстаз үйде сондай бір берекетсіздіктер болып жатыр. Айқай шу, ұрыс керіс, білмеймін бір дұрыстайық десек те келмей жатыр. Не қылсақ болады деп келген ғой. Ұстаздың да даналығын қарасай, машалла. Бауырым, пайғамбарымыздың өмір баянынан күнде жатарда 10 бет оқыда ешкімге ештеңе айтпа деп айтқан екен. Біз ана айтқың келіп жарылып отырасың ғой. Міне Хадишанамыз көрдің бе? Сен вообще Хадишанамыз туралы нең жоқ. Қандай болған пайғамбардың әйелі деген сияқты тиіскенге Именно со жерін оқи бересің жа, Хадишанамыз тұрған жерде. Сосын ол келеді, пайғамбарымызды көрдің бе деп. Бір-біріңе соны атсасын қиыстамен. Сонымен іштеңе өндеме деген, біліп тұр ғой жарылатын оның да. Бір ай бойы өзі оққан ғой жа, үйге келеді кешкісін. 10 бет сира оқиды екен пайғамбарымыздың өмір баянын. Жабатта ұйықтайды болды. Сөйлеспейді де, ешкімен неғылмайды да. Бір ай өткеннен кейін жа, жеңшеміз, «Чотам, өзің оқи бересің бе?» деп айтты дейді ғой. Оқсайшы бізге де, не оқып жүрсің сен өзің? Сонымен бір ай семьяға оқыған ғой, екі айдың ішінде отбасы берекелі болып кетті дейді ғой. Көрдіңіздер ма? Үйден пайғамбар шығып кетті ма, береке шығып кетеді. Үйге пайғамбар кірді ма, берекет кіреді. Пайғамбар кірді деген сөз ол кісіге салауат айту, немесе ол кісінің өмір баянын бала шағаны отырғызып қойып, таста телефонның бәрін деп оқу. Көрдіңіздер ма? Сол кезде үйге не кіреді екен? Берекет кіреді. Өйткені бәріңіз білесіздер, әркім өзінің бір кем дүниесімен өмір сүріп жатыр ғой қазір. Әрқайсының отбасында бір проблема бар, ағайын туысында бір проблема бар. Сол проблемалардың жалғыз ғана шешімі бұл кім екен? Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям. Мына қараңыздар, сіздер келгенде мына сағат Батыржан Батырбек ұстаз ғой. Бір болмай бастатса уағызды. 12:30-да бастап кетті, Құдай біледі ше. Содан бері отырсыздар, әлі дәрет жаңаламағандар бар әлі ішінде. Жон, дәреті бар деп атқаным ғой. Неше сағат болды қазір? 3:30, ровно 3 сағат болды қазір, мысалға, уағыз басталған. Табжылмай отыр. Қараңыздар, қандай бақытты адамдар деймін да, сіз осы жерде отырып, ұйықтап отырсаңыз да кешіріп кетіп жатсыз ғой. Еще пайғамбар айтылған сайын неге ие болып жатсыз? Берекетке ие болып жатсыз ғой. Сауапты қоя сал, итак сауап бұл сансыз кетіп жатыр ғой ол. Берекетті алып жатсыз ғой сіз, берекеттің барлығын алып жатсыз, көрдіңіз ба? Қазір мына жерден не істеп шығасыздар? Үй алып шығасыздар берекетті. Өйткені пайғамбар айтылған жердің бірден автоматты түрде берекет алып кетеді ол жерді. Ана Хыдыр алейхиссаламның есімі Хыдыр ғой, а? Хыдыр деген не деген? Жасыл деген. Неге жасыл деп аталған? Неге жасыл деп аталған? Кім біледі мына сұрақ? Кім кітабы мынау? Подарить ете салайық. А? Дұрыс, екі адам айтып қойды, бір адам айтама деп, мейлі енді. Бермейтін болдым кітап.
Дұрыс айтады бауырлар. Міне, ол жүрген жер, ол Алланы еске алған, зікір еткен жер, не істеп кетеді дейді бірден? Көк алып жасыл болып кетеді дейді. Берекелі кісі ма? А пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям одан да берекелі ма? Пайғамбарға жететін бір адам бар ма берекелі? Жоқ қой. Жоқ қой, субханалла. Алла Тағаланың сондай берекелі мубарак, сондай берекелі пендесі бұл пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям. Сол пайғамбарға асыл таза адамға адамдар не істеп жатыр? Пышақ тығып жатыр ғой, артына әңгіме айтып жатыр. Көрдіңіздер ма? Мұса пайғамбар айтқан екен ғой. Енді бізді қойшы, енді біз мейлі біз көтере береміз ғой. Мұса пайғамбар айтқан екен, ей Раббым, мені бір артымнан әңгіме ілеспейтіндей адам етші, адамдар артымнан тек жақсы нәрсені айтатын қылшы деп айтқан дейді ғой. Сонда Алла Тағала, ей Мұса, адамдар сен емес мен туралы әңгіме айтып жатқан кезде дейді да, сені не істесін деп айтқан екен да адамдар. Сен қалай сөзден амандықта қаласың деп айтқан екен. Адамдар Мұхаммедтің Раббысы болған Аллаға тіл тигізіп жатыр. А оның құлы Мұхаммедке тіл тигізуі не болып тұр сонда? Заңдылық сияқты болып тұр да. Алла сақтасын. Енді Алла хидаят берсін. Ешкімге жамандық қаламаймыз, бірақ ішіндегі қыңырлығы мен тәкаппарлығы қазір білесіздер пайғамбарымызға сондай ауыр әңгімелерді айтқызып жатыр. Алла сақтасын. Мінекей сол Алла Тағаланың сүйікті елшісі мұбарак берекелі пайғамбарымызға сансыз салаваттар болсын. Жалпы әлемнің рахым нұры ол пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва ала алихи ва асхабихи ва саллям. Енді бауырлар бір нәрсе айтайық. Алла Тағала Құран Кәрімде жалпы білесіздер, бізге хадистерде нелерде 124 мыңға жуық пайғамбар айтылады, иә? 124 мыңға жуық пайғамбар. Біз олардың ешқайсысын бөліп жармаймыз. Барлығына бірде иман. Бірде біреуін тәрк етсең, не боласың? Автоматты түрде діннен шығасың. Біз бүкіл пайғамбарларға иман келтіреміз, бірақ абзалдық тұрғысынан пайғамбарымызды абзал деп білеміз. Дұрыс қой, солай ма? Солай. Енді ол деген сөз басқа пайғамбарлар жерге ұру емес. Бірақ Алла Тағала өзі аятта солай айтып қойған. Тилка ар-русулу фаддална ба'дахум аля ба'д. Біз елші жібердік дейді. Сонау елшілердің ішінен кейбірін кейбірінен абзал қылып қойдық дейді. Ол абзалдардың абзалы кім? Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям. Өйткені Алла Құранда 124 мың пайғамбар болатын болса, соның біреуімен ғана ант ішкен болды. Кіммен? Мұхаммедпен ғана ант ішкен. لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. Әй Мұхаммед, мен сенің бүкіл өміріңмен ант етем деген Алла Тағала. Адамдар бірақ нәпсілеріне еріп дейді, нәпсінің құлы болып адасуда, саған тіл тигізуде дейді, ей Мұхаммед дейді. Көрдіңіздер ма? لَعَمْرُكَ деген сенің өміріңмен ант етем деген, сенің сираңмен ант етем деген. Ей Мұхаммед, сенің өміріңмен ант етем деп атыр Алла Тағала. Өмір деген не ол? Қойшы, атасынан бастап па? Сен өмірің десе атаңнан бастап айтам ба? Дұрыс айтады, міне машалла. Ей жарық. Дұрыс айтады, туылған күн дүниеден өткен таңына дейінгі күн не деп аталады? Өмір сира деп аталады. Яғни неше жыл? 63 жылына ант етіп атыр Алла Тағала. Пайғамбарымыздың 63 жыл өміріне ант етіп атыр Алла Тағала. Туылған түннен бастап дүниеден өткен сәске таңғы уақытқа дейінгі аралық. Сол 63 жылдың күндеріне, түндеріне, әрбір сәттеріне, әрбір оқиғаларына Алла не істеген? Ант ішіп қойған. Көрдіңіз ба? Ант ішкен жалғыз пайғамбар бұл Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Бауырлар, қараңыздар. Дүниеге келген күні не болды, білесіздер ме әлемде? Хай, дүниеге келген түні. Дұрыс айтады, міне пұттар құлады, анау жаңа бағаналар құлады, Кисраның сарайындағы терезелер сынды, көл тартылды. Және не болды? 33 мың жыл бойы жанып тұрған. Сонымен қатар Әмина анамыз құрсағынан шыққан нұрды көрді. Одан бір күн бұрын түс көрген деген хабар да бар. Иә? Сен бір асыл перзентті дүниеге әкелесің деп дауыс келген дейді. Қараңыздар, сол түні дүниеге келетін түні пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Әмина анамыздың құрсағынан нұр шықты, ол нұрды көрген бірінші. Кейін не істеді дейді, ол нұр шам жерлерін сәулелендірді дейді, иә, нұрға бөледі дейді.
Әмине анамызды босандырып атқан әйелдер не деп айтқан? Әмине анамыз босандырып атқан әйелдер айтады. Бұл сирақ кітаптарын қарасаңыздар, біз айтқан да шығармыз оны мүмкін. Бүкіл дүниенің жұлдызы келіп дейді, біздің шатырдың үстінен жымыңдап қарап тұр дейді. Кім дүниеге келіп атыр деп бір-бірімен таласып атқан сияқты болды дейді. Қарап. Сөйтсе, ғаламның рахым нұры келіп атыр екен дүниеге. Сол күннен бастап қалған дүниеге өткенге дейінгінің барлығы не деп аталады? Сира деп аталады екен. Міне, Алла Тағала сол кісінің өміріне ант ішкен Алла Тағала. Өзі қараңыздар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бірден бір пайғамбар. Оның өмір баянына ешкім өзгерту енгізе алмайтын и енгізілмеген. Қараңыздар. Ешкім өмір баянына өзгерту енгізе алмайды пайғамбарымыздың. И енгізілмеген де. Оригинал нұсқа бар бізде, оригинал нұсқа. Ең бірінші пайғамбарымыздың өткен өмір баянын кім жазды? Дұрыс айтады. Сабақта айтып кеттік қой айналайындар, Осман ибн Аффанның баласы Абан деген жазған дедік. Зубайр ибн Ауам деген сахабаның баласы кім? Уруа деген жазған дедік. Осы екеуі пайғамбарымыздың ең бірінші өмір баянын жазған кісілер ғой. Пайғамбарымыздың жорықтары деген. Көрдіңіздер ме? Біліп алыңыздар, ұят болатын бар ғой. Именно Лабағата мешітінің жамағатына вообще ұят болатын. Басқа. Қараңыздар, ең бірінші табиғиндар жазды. Дұрыс па? Табиғиндар бізде өтірікке келісе ме бір ауыздан? Келісілмейді. Табиғиндар кімдерден алды оны? Сахабалардан алды. Сахабалардан кейін табиғиндар оны жазды, қағазға түсірді. Оны дамытқан кімдер? Табаға табиғиндар. Ал оны кітап қылып, том қылып жазған одан кейінгі келген ғалымдар. Қара, арада үзілген бірдеңе бар ма? Жоқ. Енді өтірік қосқың келіп, желаңын ортырса да қоса аласың ба? Қоса алмайсың. Оригинал нұсқа тұр өйткен сенде. Көрдіңіз ба? Өзгерткің келсе де не істей алмайсың? Өзгерте алмайсың. Неге деп іздеп көрдіңіздер ме? Неге ол деп? Неге именно біздің пайғамбарымыздың өмірі сондай деп? А? Іздеп көрген жоқсыздар ма? Неге екен? Алла Тағала солдай қасиетті қылып қойған, өйткені оның өміріне ант еткен ғой, бауырлар айтып атырмын ғой. Өйткені ол кісінің өміріне ант еткен ғой, демек ол кісінің өмірін не істей алмайды ешкім? Өзгерте алмайды, и құрта алмайды ғой, қарасаңызшы. Әлемде ең көп жазылған кітаптар сира кітаптары пайғамбарымыз. Өйтіп ешкімнің өмір баяны жазылмаған. Қараңыздар, әл жүрік міне бітіре алмай Лабағатада сабақ. Қанша ай болды? Бір жылдан асып кетті. Көрдіңіздер ма? 14 том, 20 том, 28 томдық кітаптар бар пайғамбарымызға жазылған. Не деген ілім ол, не деген пайғамбарымыздың өмір баяны саллаллаһу алейхи ва саллям. Неге сондай болып сақталынған? Өйткені оған ант ішілген. Басқа пайғамбарлардың өмірі бар ма? Том-том болып жазылған? Жоқ қой. Бүкіл пайғамбардың қоссаң бір кітап болады 300 беттік. Пайғамбарлар тарихы деген. Еще оның ішінде жартысы Исраилиятқа бар. Сонда 150 ақ беттік. Көрдіңіздер ма? Міне пайғамбарымызды Алла Тағала осындай мәртебеге көтерген. Ешбір өзгертуге келіспеген адамдар жазған оны. Сақтап қалған солай. Енді жаңадан біреу келіп, өзгерткісі келіп, мына шығыстанушылар бар, Францияда неде өмір сүрген. Пайғамбарымыздың өмір баянын өзгерткісі келген қаншама рет. Оны педофил қылғысы келген. Жақ, кішкентай қыздарға секіретін деп. Соңында не істеп білесіздер ма? 70% исламды қабылдап кеткен. Қайтадан өзінің кітабына өзі жауап жазған. Көрдіңіз ба, Алла Тағала қандай ана өмір баянды зерттей беріп соңында неге келген? Иманға келген ғой, исламға келген. Сондай бұл кісінің өмірінің өзі қасиетті бауырлар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сирасы өткен Алла ант ішкен өмір ол. Сондай берекелі өмір. Және біліп қойыңыздар, біз бұл пайғамбарды қаншама құрметтесек те, мәртебесін көтерсек те, бірінші бәрібір кімді қоямыз? Ла иляха илляллаһны қоямыз ғой. Иә? Алланы қоямыз ғой біз. Алланың дәрежесіне дейін апарамыз ба пайғамбарымызды? Ешқашан. Біз не деп айтамыз? Ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху деп айтамыз. Не деген ол? Құлы. Көрдіңіз ба? Алланың құлы әрі елшісі екендігіне ант етемін деген ол. Біз оны құл деп білеміз пайғамбарды. Сал. Кімнің құлы? Алланың құлы. Өйткені адам жынысынан келген. Біздің жынысынан келген. Өзге дін өкілдері өзінің
пайгамбарларын кайка апарады? Кудайлык сыйпатка апарады. Ал караңыздар. Кудайлык сыйпатка апардың, ал жакшы ал. Өзүңнүн кудайың менен өзүң калай шайшып отура бересиң ба сонда? Кудай деген сыйпатка ие, алгы сен кудай кылып аткан пайгамбар мисалга. Кудай кылып аткан пайгамбар. Одан калай сен өнүгө аласың? Калай өнүгө аласың? Мен кудайдан үйрөндүм деп айтасың ба сонда? Калай болот? Мен мыйым жетпейт мындайга. Калай? Сал ойлануу кемис болуп турма, бирдеңе болуп тур да. Көрдүңүз ба? Өзүң мен бирдей мисалга адамды. Адам кой ол, дурсуз ба? Бизге пайгамбарлардын баарлыгы адам кой. Сол адамды сондай кудайлык сыйпатка көтөрөдүн дей. Не касиет бар ода? Көрдүңүз ба? Биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эч качан истемейбиз. Кудайлык сыйпатка көтөрмөйбүз. Оны Алланын кулу деп билебиз, баурлар. Миң жерден пайгамбарыбыздын мартебесин асыктыктык да, ол не болуп кала береди? Кул болуп кала береди.